Ал міне мына фураға 1100 түп кетеді екен. Жеті қатар көтереміз. Бір қатар, екі қатар, үш қатар, төрт қатар, бес қатар, алты қатар. Топотолок болады екен өзі. Жеті қатар міне. Топотолок. 1200 сыймайды екен. 1100 сыяды екен фураға міне. Так, былай қарай 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 кетеді екен былай. 14, былай қарай 11, шетінде кішкентай ашық қалып қояды екен міне. Оған әзір қалта-палта тығып жібереміз, қимылдамай барады. Былай-былай қимылдамайды. Мерзіміне келетін болсақ, 30, 20, былай қарай 60 болады. Және қырлар тегіс. Кафельный глиме өресіз, кафельный глиме тартасыз, жұп-жұқа болып тұрады кафельный глиме. Эконом болады кафельный глиме. 1700-1800 келіп кететін үлкен үйге болса, мысалы 12-ке, 13-ке, 14-ке, 14 үйлерге 1700-де кетеді. Соған 60 қалта кафельный глиме кетеді. Пеноблоктың бақасы 12 мыңнан. Ал егер доставка қылып бердейтін болсаңыз, оны келісеміз доставкасын. Қазір сумасы көтерілгеннен кейін сұндай болып тұрды. Ертең күнде хамме басылағаннан кейін сена түсуі де мүмкін енді. Енді бір көтерілген зат қайтып түспейді ғой, көпшілікте сондай. Міне қазір тақаташқа бір заказымызды алдық. Достар, жан жаққа пеноблокты жинап қойыппыз. Мына цехқа келе берсе міне. Тұрған үш қатар пеноблок. Жолдың бойында да бар. Әдден-әдден клиентлерге әдден-әдден жинап қойылған. Мынақта да бар міне. Лавастан арғы басқа дейін жиналып тұр. Пеноблокларымыз. Міне аламыз Көбелек көпір. Көбелек көпірден келесі бұрынғы трасса кафе деп айтасыз. Бұрынғы трасса кафені білетін болсаңыз. Трасса кафенің қарама қарсысында саммойка ашылды, таза саммойка. Таза саммойка. Біз ашылдық деп жазылып тұр. Бұл жерді көпшілік шоқырлар біледі, соны қапталында міне. Пеноблогымыз. Қазір біреуін алып суға тығып көреміз. Иззат, боссан ба? Боссан ба? Бір пеноблокты алдам, нақ, неге тық бөлек суға? 12, 24 үштік мінеке. Аддені өзінің суын тарттыратын не бар? Басқа аддені тағы да порошокларымыз бар мен. Ішінде. Аддені пенаны суған тайырлап қойыма, мынау екі бөлек су, кранына су келетті. Шелекте салып құя береді. Ішіне тық. Бас. Көп көтеріліп атыр мен достар. Бас қайттан бас. Жібер. Шарпысы өп болды. Достар, сұндай міне көпшілік суға әріп кетеді тағызат деп атқалар. Судан қорқпайды бұл. Қатты болады. Мінекі 10 сантылық затты, достар. Наурақым, 10 сантылық затты феномені көтереді. Сол 30 санты болады. Соның есабынанам жеңілі болады, бірақ біздердің пеноблоклар 20 кіла шығады. Енді кешеуде комментарияда жазыпты, арақшы баған ба, пеноблок 20 кіла шыға ма, дегелер болып атыпты, біздердің пеноблок сонда ауыр катисі басы. Қанша қатты болған сайын, ауыр болған сайын қатты болады бұл. Кейін 5 колонна өре бересі бұны. Ал егер жеңіл болатын болса, оған обязательно колонна мені өріңіз керек болады. Ертен күнде ол жеңіл пеноблок болса, мысалға негізі инструкция бойынша
пеноблоктың салмағы 20-22 килограмм болу керек. D500, D600, D700 деген маркалары болады пеноблоктың. Енді көпшілік айтып отыр, сенкі пеноблок емес, гипсоблок деп. Дұрыс, гипс қосылады. Енді көпшілік Россиядағылар білетін болсаңыз, автоклауны газобетон деген болады. Газобетон 50% цемент, 50% гипс, 50% құм қосылады. Үшеуі араласады. Алюминий пудрамен істіреді. Енді біздер оны алюминий пудрамен емес, пенамен істіріп отырмыз. Егер бұны алюминий пудрамен істіріп, 50% цемент, 50% гипс, 50% құм қосып не қылатын болса, үшеуін араластыратын болса, типа газоблок болып шығады. Енді бұны айтайын деп отырғаным, арасында мынандай шарик-шарик қалады, шумоизоляция, гидроизоляция болатын себебім сол міне. Тесік болады ғой міне, тесіктер. Бұл дишайшы һәм демалады дегені. Дишайшы һәм суықты, сырттан келген суықты ішке қарай кіргізбейді, іштегі ыссын сырт қарай шығармайды. Көрініп тұрған болса, домалақ. Шарик болады ішілері. Бекем уже ішіндегі біздердің қосып болған құмымыз әрі құмнан қосамыз. Егер ертең күнде дубль шұрып қатырған жағдайды ұстап қалу үшін сондай шебірлер көрініп тұрды, майда. Мінекі мынан баса алмайсам бұны. Шишаң дауыс шығып тұрады өзі. Бұл бес колонна өріп өресіз. Ешқандай қорқатын зат жоқ. Істеп шығарушыда бұл пеноблокты кім істеп шығарып, мысалы жақсы істеп шығаратын адам болса, бұны пеноблогына қорқпасаңыз болады. Мен енді неше жылық тәжірибе болғаннан кейін, мен 100% қорқпасын айта аламын бұны. Дастапқысын келсеміз, қазір 1100 тақаташқа заказымызды күйіп, күйуге тәрлі қопысында күйугеннеге жібереміз дастапқызердің мойнымызда. Ең бірінші басылғаннан кейін арзалау келісіп алдым. Арасында айтайын, 12 мыңнан дастап кейік тақаташқа қылып беремен деп алдым бұны. Негізі 12 мыңнан сүйерден келіп алып кетесіз өздеріңіз. Тиеп бер жібереді тек балалар. Яқ, маған дастап кейіп бердейтін болса, уақытта шопырдың ақшасын сөйлесеміз, қанша болатын сумасын үстіне қосамыз. 12 500 болар, емесе 13500 болар алыслау жер болса, шопырдың несін қоса береміз. Сумын еді сол. Ассалауму алейкум, қадір бәлінді классметлер. Бүгін міне көпшілік телефон қылып атырыпты. Пеноблокты басладың ба, не қылдың дегендеріне. Россиядан, Қазақстаннан заказ қыламыз деп отырғалы көп болып отырыпты. Енді бұның қайтардан бір көрсете жібер, қалай болады дегендер. Кенен көпшілік білмей отырған ықыласпендлерім бар. Енді пеноблоктың кеше комментарий Ринер Бомға шортс видео тастап беріп едім. Комментарияларында пеноблок болмайды, пеноблогының пәленім, төленім деп жазыпты. Енді басқа жерден алған болсаңыз, басқа жердің пеноблогы жаман болған болса, оның барлық пеноблоклар жаман деген емес. Істеп шығаруға байланысты. Енді мен өзім 100% гарантия бере аламын пеноблогыма. Сен бетіне болса келіп көрсеңіз де болады пеноблогты. Қазір видеодан ұзақтаспайсыздар, видеоға бір дана лайк басып, каналға ағза болмағанлар каналға ағза болып кетесіз. Аз көрсетемін, біреулер жазған екен суға іріп кетеді, жауында іріп кетеді деп отқалдарым болып отырды. Суға іріп кетеді деп отыр, соны алдындағы видеоларда да түсіріп көрсеттім бұны. Сонда да бұрынғы видеоларды көрмейді ғой енді. 100% кеуіп тұрған жоқ, кедеде бір 60-70% кеуіп тұрыпты.
100% кивси, бул катты һәм тигилликте сынбайды. Без колонна бүле берсеңиз дан болот. Мына бир катарга 79 үчтүктөн келсек, 14 катарга көбөйтсек 1160 үчтүк болот экен. 6 үчтүгү эң кийинде алып каласыз да. Яна. Йоп, бисмилла. Сомине курамыз. Мына болотлар мы? Азыр малан дейміз, неяқ дейміз, неяқ дейміз, былай қарап сөйтіп алдым дейміз, сонда болды мен. Ал достар, кімге сондай пеноблоклар керек болатын болса, экрандағы көрсетілген номерлерге байланысасыздар. 97-508-5289 номеріне байланысып, хабарлассаңыз, түсінбей отырған жерлеріңіз болса да түсіндіріп өтеміз. Сау саламат болыңыз, кейінгі видеоларда көріскенше.